Сәлем достар, сіздермен бірге мен Қазаққо. Бүгін сіздерге мен 3D интроны қалай жасайтынын көрсетемін. Бірінші 3D интро керек болса, Tubemate программасы арқылы YouTube'дан жазып алуымызға болады. Ол үшін YouTube таңдаймыз, өзімізге керекті сын іздейміз. Міне, өзім іздеп қойған, бірақ сіздерге көрсетейін. Интро 3D без текста. Не көріп тұрғандарыңыздай, бізге бос керек. Бос интролар керек. Өте көп интро. Нешеде өлістір. Самынан көріп жіберек. Өзіңізге ұнаған жазып аласыз. Онша күшті емес екен. Басқа түрін таңдап көрейік. Міне. Ол мен интро. Көріп тұрғандарыңыздай. Осыны таңдағымыз. Мен қолданған интро. Уақыт созбай тез алайық. Міне мына интроны қолданып көрейік. Майнкрафттың интроларын алып отырық. Бізге простой интро аласайық. Өте таңдау қиын, өйткені сізге ұнамауы мүмкін. Уақыт созбай бір интроны ала саламыз. Мына интроны аласыздар. Егер интроңыз жұмыс істеген қаласаңыздар, оны скачать еткен кезде ең жоғарғы качествомен алыңыз. Міне мен ең жоғарғы стандартын загрузить етесіз. Бұл загрузить ету тез болу керек негізінде. Шыға берейін. Сізге оны программалау үшін KineMaster деген программа өте қажет болады. Оның ішіне кіреміз. KineMaster программасы. Өзіме жұмыс жасағым осалға, бірақ сіздерге де көрсетейін. Міне, мен жұмысым. Мүмкіндік болса, бұдан да күшті қылып жасауға болады. Міне, біз жаңасын жасаймыз. Деген таңдаймыз да атын жазамыз. Бәрібір атын қалай жазсаңыздар, мысалы мен видео номер 3 деймін. Не, ашылады. Сосын кіргеннен кейін өзіңе керекті видеоны аласыз. Мен жаңа жазылған видеоны таңдап көремін. Міне, следующий. Бұл тема деген бізге керек емес. Тексттен біз среднийін аламыз, өйткені ортасына қарай керек болады. Оған мен өзім каналымды жазам. Қазаққо. Средний фоновая музыканы таңдамайсыздар, өйткені интроның өзі музыкасы болады. Следующий.
Ал енді программалауды бастаймыз. Міне. Осы жерде тоқтатамыз. 8-7-дің бірінде болу керек. Басталатын. Үлкейтесіз, өзіңіз білеміз. Түсін де өзгертуге болады. Түсін өзгерту үшін міне мына кнопканы басамыз. Мен қызыл түс таңдаймын. Таңдалды. Қызыл түс таңдалды. Көріп тұрғандарыңыздай міне қызыл түс таңдадым. Егер бізге енді тең деген таңдаймыз, ол қара түсті. Көлеңке свечный деген бар. Оны біз кез келген түс таңдасақ, мысалы мен қараны таңдасам, жарқау конкур деген бар, артынан жалғап тұрады. Қара түс таңдаймын. Свет фон. Фонда алсаңыздар да болады, алмасаңыздар да болады. Енді сіздерге не қалды? Әріптерді өзінің қисет уақытымен қоясыздар міне. Көріп тұрғандарыңыздай мен істеп болдым. Қазір жүргізіп көремін. Егер осылай дайын тұр, егер жазу көп болған қарасаңыздар, былай істейсіздер. Әр жерден пайда болғысы. Біздің бір жазуымыз дайын. Енді слой деген таңдайсыздар да, текст дегенді басасыздар. Текстке де онда жаз. Қазақ. Go. Қазақ деп. Кешіріңіздер. Тұтып жазып жіберейін. Қате кетсе босты қалады. Текст қазақ go. Үлкейтеміз. Қызыл түс жетеді бізге. Екі жазып көреміз. Сөйтіп көп қылып істеуге болады. Қисет етпесе істеуге болатын еді. Үлкен жазумен. Міне, көріп тұрсаңдарыңыздай. Бәрі. Осылай қоюларыңызға болады, әдемі деп. Сау болыңыздар.